Елбасы бастамасынан кейін кәсіп ашуға ниетті ауыл әйелдерінің саны артқан. Бұл туралы еліміздегі іскер әйелдер кеңесінің баспасөз мәслихатында айтылды. Қазір Қазақстандағы жеке кәсіпкерлердің 47% әйелдер. Ал елбасы айтқан шағын несие жаздан кешікпе қолға тисе жоғарыда көрсеткіш күздің өзінде 50%-дан асуы мүмкін дейді кеңес мүшелері. Оған дейін атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы нәзік жандыларға бизнестің әліппесін үйретіп оқыту жұмыстарымен айналысады. Кеше елбасы 20 миллиард қосылып бөлінеді дегенге әрине әйел кәсіпкерлер өте қуанды. Өйткені ауылдағы елді мекендердегі кәсіпкерлердің несие алуы өте қиын. Өйткені олардың кепіл қоятын мүмкіндіктері жоқ. Сондықтан бұл микрокредитование дейді, сол кіші несиені бергенде осы ауыл бизнесі әрі қарата дамиды деп ойлаймын.